Ассалаумағалейкум, құрметті халайық, менің арнама тіркелушілер. Егер осы видео сіздерге қызықты болса, лайк басып тарата түсіңіздер, сілтемесін. Мен сіздерге 2018 жылы біздің тарих саласында болған елеулі оқиға туралы айтып бергім келіп отыр. Ол тіпті елеулі емес, біз үшін сенсациялық деуге болады. Және біздің өзіміздің тарихымыздың әліппесі пайда болды десе болады. Яғни біздің кім екенімізді шетелдік адамдар білгісі келсе, сол дерек көзіне жүгінуіне болатын сондай бір керемет дерек тұңғыш рет 700 жылдан кейін жарық көрді. Тура 700 жылдан кейін. Айтпағым ол біздің тікелей тарихқа қатысты кітап жылнама аты жөні барша тарихшыларға белгілі Рашид ад-Дин Хамадиның Жамиғ ат-Таурихы. 2018 жылы оны Оразбай Зәріпбай деген парсы тілінің филологы, түрколог қазақша сөйлетті тұңғыш рет. Ол кітап негізінде Шыңғыс ханның шығу тегі, халқы, мекені, жерленген жері, салт дәстүрі, яғни 13 ғасырдағы, яғни 1275 жылдан бері, 220 жылдан бері, яғни Шыңғыс ханның атақ даңқы шыға бастаған кезден ұрпақтарының 1311 жылға дейінгі парсы жерінде дәурен құрған уақытына дейінгі патшалар туралы жазылған, алтын орда хандар туралы. Енді дерек онда өте көп дерек. Соның ішінде ең маңыздысы ол Шыңғыс хан туған жері және оның бүгінгі күні қандай ұлт оның мұрагері екендігі меңзеңген. Айтқан кезде 700 жыл бұрын ол кезде енді қазақ деп атамаған, бірақ сол қазаққа тиісті бүгінгі күні рудың мекенінен, рулардың жаңа мекенінен, яғни жайылымнан, жерінен туғандығы анық көрсетілген. Мен сіздердің бір өтінішім, рушылдыққа салынбаңыздар, трайбализм болмасын. Ол кітапта енді бірден айтайық, яғни анық көрсетілген. Ол жерде анық көрсетілген Қарақорым қайда тұрғандығы. Сол кітап менің қолымда бар. Қазір мен сіздерге тікелей көрсетемін, қай жерде туғандығын, және Мұғул деген жер қай жер болған. Монголия емес, Мұғул екен шындығында. Ол негізінде енді тиктокта көптеген адамдарға, мысалы үшін, сенсациялық жаңалық болуы мүмкін. Сондықтан осы деректі барынша таратыңыздар. Ол кітап 1311 жыл ортасында жазылған, сосын кейін 11 жылдан кейін 16-ға дейін толықтырылған, 16 жылға дейін, 1316 жылға дейін. Негізгі кітаптың түп нұсқасын Құбылай Қағанның сол жаңағы парсы жеріне жіберілген Қазан ханның қолбасшысы болған, бас қолбасшысы және уәзірі болған ру дүрмен, яғни Найман ұлысының, яғни Найман хандығы дейді ол кезде, бертін біз ру дейміз ғой, сол ұлысының дүрмен деген тармағынан шыққан Болат деген батыр жазған екен. Ол түп нұсқасы Мұғул тілінде жазылған, өздерінің тілінде. Ал Рашид ад-Дин оның парсы тіліне сөйлетуші және толықтырушы. Енді сіздерге тікелей сол кітапты көрсетейін. Ол кітап жазылған кезде бірінші қазақшасы жазылған кітапта, екіншісінде факсимил дейді, яғни оригинал кітаптың көшірмесі, яғни парсы тілінде. Сондықтан ол бастапқы кезде 3 томдық кітап, негізінде бірінші томы 2 кітаптан тұрады, сосын кейін екінші том. Енді бірінші томның бірінші кітабы, бірінші томның екінші кітабы және екінші том, яғни 3 кітаптан тұрады. Ал қазақ тіліне аударылған кезде ол 5 том болып кеткен. Соның жартысы жаңағы факсимилге байланысты қазір көрсетемін.
расында да деректер сенсациялық. Вот міне менің алдымда тұр. Міне Рашид ад-Дин Жами ат-Таурих. Бұл кітап және де орыс тіліне Совет үкіметі кезінде 1952 жылы Хетегуров дегенмен аударылған. Ол кезде де ол тарих кітаптың, жаңағы орысша тарих кітап данасы көп таралмаған. Тек университет, институттарда ғана болған, арнайы оқитын. Және оны аударған кезде олар түкілей түпнұсқасынан емес, өзбек тіліне ме әлде? Я өзбекше ескі нұсқасындағысынан алып аударған. Сондықтан ол кітапта орысшасында бұрмалау өте көп. Кейбір сөздер тіпті түсінбейсіздер. Мына кітапта және айтпақта ол кітап жазылған кезде тегі адастыру үшін болу керек, тегі жазған кезде бір сөздерге мысалы үшін құлаш целый жарты бет немелер түсініктемелермен жазылған. Мына біздің және осы кітапта Жами ат-Таурихта как есть, яғни қалай тұр, тек солай аударылады, біз солай түсіне береміз. Түсінесіңдер ме? Ол біздің өзіміздің өйткені тума тарихымыз. Өйткені бізге оған анықтама керек жоқ әр сөзіне. Ал жаңағы орысша 52 жылы аударылған кітап енді таза фальсификация. Ал біздің тарихшылар не екенін білмеймін, бұны басына көтеретін дерек көзі. Белгілі де шығар, олардың Совет үкіметі кезінде жазған тарихтар енді дұрыс болмай қалады ғой. Енді көп сөйлемейін, сіздерге көрсетейін. Міне мынау Жами ат-Таурих бірінші томы, соның бірінші кітабы міне. Так, міне. Бірінші том, тарих жинағы, арағымен жазылған. Так, міне авторлары. Так, енді мен сіздерге тікелей жаңағы нені көрсетейін. Қай жерінде жазылғандығын көрсетейін. Так, мынау бірінші том, Рашид ад-Дин Жами ат-Таурих бірінші кітабы, и соның 40-шы бетінде міне былай жазылған, қараңыздар. Қараңыздар. Шыңғыс ханның мекені Қарақорым қалай жерде болған, қараңыздар міне. Найман қауымына тиесілі Көк Ардыш пен Ардыш сияқты дариялар, олардың оң жағалауындағы Қарақұрым аймағы. Көрдіңіздер ме? Так, енді ары қарай оқимыз. Ол аймақпен ұштасатын Алтай таулары, Ұрған өзен, Қырғыз пен Кимчуут уәлаяттары және жайлаулары мен қыстаулары көп Моғолстан атымен белгілі мекендер. Көрдіңіздер, Моғолстан деген ол жаңағы орыстар Монголия деп жіберген сөз. Яғни жаңағы ертістің оң жағындағы жаңағы Күршім ауданының Қатонқарағай жерлері Моғолстан деп аталған. Көрдіңіздер ме? Не? 28-ші бетке шедесіздер. Түпнұсқада 126-ші бет. Міне жазылып тұр. Бұл жерде бұл бет бұл неде? Найман тайпасы, оның бірнеше тармақтары бар деп сипаттама бере келеді. Міне 127. Сосын кейін 125-ші бет, оригиналда 125-ші бет, міне 126-ші бетке өтеді. Сол 125-ші беттің оригиналының соңында былай жазылады. Бұл найман қауымдары көшпенді болатын дейді. Кейбірі қиын тауларды мекендесе, кейбірі жазықтарда мекендейді. Ары қарай. Олардың тұрақты мекені бұрын айтылғандай және 40-ші беттегі секілді. Тағы да мыналар еді. Алтай және Үгедей қаған, ол жерге жазықтыққа зәулім сарай тұрғызған Қарақұрым нүкте. Көрдіңіздер ме? Үгедей қаған, ол жерде жазықтыққа зәулім сарай тұрғызған Қарақұрым дейді. Яғни Шыңғыс ханның туған жері наймандарға тиесілі Алтай және Үгедей қаған, ол жерде жазықтықта зәулім сарай тұрғызған Қарақұрым дейді. Яғни Шыңғыс ханның туған жері жеке Алтай болып тұр. Көрдіңіздер ме? Наймандарға тиесілі жер дейді. Ал наймандар сол күйі Шығыс Қазақстанда Күршім, Қатағын, Қарағай, Зайсан өңірінде мекендеп жатқан өздеріңіз білесіздер.